Сенатта жер кадастрын жүргүзүү тәртибин жетілдірудің жай-жапсары талқыланды. Кездесуде жер телімдерінің функционалдық интерактивті карталарын жасау, қаланың ақпараттық жүйесі және жылжымайтын мүліктің бірыңғай мемлекеттік кадастрын таныстыру жайы қарастырылды. Бұдан бөлек кәсіпкерлерге жер телімдерін ашық түрде жедел беру жөніндегі ұтымды тәсілдер мен елді мекендердегі коммуналдық желілердің кестесі туралы мәселелер сөз болды. Сенаторлар талқылаған мәселелер мұқият пысықталып, ұсыныстар жобасы енгізілгеннен кейін үкіметке жолданатынын айтты. Осы уақытқа шейін мына 21-ші жылдан осы кезеңге дейін негізі парламентте 4 заң қабылданған болатын. Қазір міне сенатқа тағы бір заң келіп түсті. Әлі 2 заңды күтудеміз. Осы заңдардың бәрі бүгінгі таңдағы орын алып отырған мына жер пайдалануына байланысты, елді мекендердегі қалалардағы жер пайдалану мәселесіне байланысты орын алып отырған олқылықтарды орнына келтіріп, әр азаматына Қазақстанның жаңағы жер пайдалануына қол жетімді мәселелерін жасауға деген жұмыстар жасалып отыр.